Қытайда тағы бір қандасымыз қалың елді мойындатты. Күнбике есімді қазақ қызы жуырда өткен бүкіл қытайлық қыз сыны байқауының бас жүлдесін иемденді. Бұл дәстүрлі байқау Қытайды мекен ететін 56 ұлт өкілдері арасында өткізіледі. Осымен үшінші рет ұйымдастырылып отырған арулар байқауына қазақ қызы тұңғыш рет қатысқан екен. Десе де өз өнері, көркі, талантымен қытайлардың таңдайын қақтырған қазақ аруы 56 ұлттың гүлі деген атаққа ие болды. Қалың Қытай арасындағы аз ұлттан шыққан 20 жастағы жас аруымызбен тілшіміз Дәурен Бауыржанұлы сұхбаттасты. Күнбике жастайынан Қытайдың бас телеарналарында жүргізуші болды армандаған. Миллиардтан астам халық арасынан суырылып шығу оңай емесін ұққан ол, өз арманына қол жеткізуге бала кезінен дайындалды. Өнерде де оқуда да озат болды. Қытай, қазақ, ағылшын тілдерінде емін-еркін сөйлейді, домбырада ойнайды, ән салып би билейді, таеквондомен айналысады. Түрлі сайыстарға қатысып талай сахнаның төрінен көрінген Шыңжаң арулары сайысының бірнеше мәрте жеңімпазы. Енді 56 ұлттың аруы атанып отыр. Біздің Чонгоның астанасында қазақтың бетін көтеріп, қазақтың бәрі жағын қытайдарға көрсетіп, бәрі ұлттарға көрсетіп, осындай болғанымға да қатты қуаныштамын. Бәрі жақтан дайындық қылып, өзімнің ең жақсы жерімді көрсетіп, қытайдарға мұғалымдар астында көргенде де мені ең күштісі, мықтысы дегендей біріншісін берді. Аталмыш сайыс 3 жылда бір рет ұйымдастырылып тұрады. Биыл 3-ші кезек өтті. Шыңжаң автономиялық округінің атынан 5 ұлттың өкілі қатысқан. Қазақ, қырғыз, ұйғыр, татар және өзбек арулары. Қатысушылар Қытай тілімен өз ана тілін меңгеру, өз ұлтын таныстыру, ән би өнерін көрсетуден жарысқан. Күнбике барлық айналымда да алдына жан салмады. Әсіресе Қытай тілінде, яғни ханзуша сөйлеуден хандықтардың өздерінен асып түскен. Күнбике өзі ақылды, сұлу қазақтың образын, қыздардың, қазақтың арусының образын сол Қытай еліне таныстырып, алып шығып бере алатын бір жақсы қыз. Күнбикенің өзінің мәдениет, одан кейін саяхат жағынан да түсінігі сондай жоғары. Күллі Қытайға танымал болуды көздеген Күнбике бүгінде қадамын құтты басып келеді. 56 ұлт аруларының алдын ораған жас аруымыз көп ұзамай бала кездегі арманына да қол жеткізетініне кәміл сенімді. Дәурен Бауыржанұлы, Мұратбек Алмасхан, ұлттық арна, Бейжің.